Армысыздар, құрметті тыңдармандар, YouTube арнамызға қош келдіңіздер. Видеоны соңына дейін қарап, подписация батырмасын басуды ұмытпаңыздар. Әрбір адам дүние есігін ашқан соң, бір қайғыны, бір қуанышты сезініп, өмір атты сынақты басынан өткереді. Бірі сүрінсе, енді бірі қайырылған қанатын көкке жайып, еркіндікке ұмтылады. Тек сабырлық пен төзімділікті бойына дарыта білген адам ғана ауыртпашылықты жеңіп, өмірдің тәтті дәмін сезіне алады. Қара түннің артынан уақыты жеткенде, күннің де шығып тұрып, нұр шашуын ұмытпайық. Жаз. Күннің ысуы соншалық Қызылордада бас көтеріп жүру мүмкін емес. Екі қолында ауыр дорбасы бар Самал әрбір басқан қадамы сайын өткерген қиын қыстау өмірін көз алдына елестетіп келеді. Алып ұшып тұрған жас еді, тек өмірді сүйетін. Келбеті ай жүзді, ауылдың қара торы жан сүйсінер қызы болатын. Отбасында ата-анасына еркелеп, өскен жалғыз қызы да ұлы да осы Самал. Не ішемін, не киемін, не жеймін деу бұл жанұяға жат еді. Әкесі қалада беделді кісі болған еді. Жеке кәсіптері де болатын, ал анасы қалалық ауруханада бас дәрігер қызметінде. Енді ғана 18-ге қадам басқан Самал арманын арқалап жоғарғы оқу орындарының бірінде білім алып жатты. Бала кезінен жігіт атаулыны ойламай, ата-ананың үмітін ақтау үшін бар күш-жігерін білімге бұрды. Бірақ кейде өмір жолының 180 градусқа өзгерерін кім білсін. Күз, таң, шырылдаған сағат үнінен шошып оянған Самал таңғы асын ішпестен іле сала киініп университетке асықты. Бүгін алғашқы тапсыратын емтихан сынағы еді. Жүгіріп келе жатып, жүргінші жолдан өтпек болғанда жеңіл көлік қағып өте шықты. Жерді қанға бояп, шытырлап сынған сүйектерінің дауысы айналаны назарына аудартты. Көз алдында балалық кезі кадр іспетті елестетіп, қалың ұйқыға кеткендей болды. Аурухана, бір-біріне соқтығысып жүгірген дәрігерлер қыз өмірін аман қалуға әлек болып жатыр. Самалға жасалынатын отаны өз анасы қолына алды. Қанша жерден қиын болса да бауыр еті балапанының жанын аман сақтау үшін барын салды. Бірнеше жерден жарақат алып, аяқ сүйектері шыққан, Самал басынан ауыр соққы алған. Ота сәтті өтіп, қыз ғұмырын сақтап қалды. Дегенмен бірақ бар. Ол екі аяғы қатар сынған Самалдың өмірінің соңына дейін мүгедектер арбасына таңылуы мүмкіндігінде еді. Бұны естіген Самалдың өмірге деген құлшынысы әп-сәтте құрып, алдыға талпынуға күш-жігері қалмады. Күнде аурухана терезесіне телміре қарап, терең ойға бата, әрбір тамған көз жасын санаумен күндері өтіп жатты. Жалғыз қызы үшін ата-ана барын сатып, көп қаражат жинап, Самалдың аяққа тұруына соңғы демдері қалғанша күресіп жатты. Жан-жаққа шарп ұрып шырылдап жүрген ана жүрегі еш үмітін үзбеген еді. Арада 5 жылдың да қалай сырғып өткенін білінбей де қалды. Бүгін бұл отбасы үшін ерекше, әрі тосын сыйларға толы күн болды. Осы уақыт аралығында көңілді күндері санауға да жетпеген еді. Алайда Самалдың әкесі жұбайымен құлыншаған халықаралық әйелдер күнінде қуантпақ болып, үлкен раушан гүлдерін сыйға тартып, оларды қалай жақсы көретінін, ол үшін қымбат екендерін айтып ерекше кеш ұйымдастырды. Анасы мен қызының жүзіне үйірленген күлкі әке көңілін орнына түсіргендей болды. Таң ертең ерте оянған Самал әкесінің бөлмеге келіп оятқанын күтті. Себебі әрбір атқан таң сайын бетінен сүйіп құшағына алушы еді. Есікті ашқан анасының өңі бозарып, көздері жасқа тола, әлденені жасырғандай телміре қарап жерге отыра кетті. Самал не болғанын қайта-қайта сұрап әлек. Анасының бір жауабы тек бір бет парақта еді. Самал қолына сол хатты алып, оқыса да еш түсінер емес. Қайта-қайта көз жүгіртіп оқып жатты.
Иә, бұл Самалдың әкесінің хаты еді. Осыдан 3 жыл бұрын ісік ауруына шалдыққанын білсе де, отбасына тіс шығармаған. Жақындарының жанына қаяу салу ол үшін ауыр деді. Кешегі күн қоштасу күні екен. Азанда көзі мәңгілікке жұмылып, айта алмаған бұл сырын қағазға жазып кете барыпты. Еш жия алмай, бір шама күндер өтіп жатты. Анасы жалғыз үміті үшін әлі күресіп келеді. Уайымнан да, құсадан да өз-өзін іштей жеп бірте-бірте шөгіп барады. Денсаулығы сыр беріп, үміті де үзіліп жатқандай, бұны көру Самалға оңай емес еді. Анасының қиналғанын көріп, бар күшімен аяққа тұруға ұмтылды. Күні-түні талпыныспен жүріп кету үшін күресті. Бір Аллаға сеніп, шарасыз күйден шығуына жалбарынды. Алла ұлық. Қаншама жыл белгілі дәрігерлер емдеп, қымбат оталар жасалса да, еш нәтиже болмаған еді. Ал енді Самалдың аяқтары болса, бірте-бірте қозғала бастады. Одан соң балдақпен жүруге көшті. Ең бастысы сенім мен талпыныс керек екен. Бұл уақыт аралығында анасы төсек тартып жатып қалған еді. Бұрынғыдай байлық та жоқ, дәулет те жоқ. Барлық мансап осы жалғыз қыздар үшін жұмсалған болатын. Ал ендігі кезек Самалда. Аяққа тұрамын деп жүріп, оқуы да жайына қалған еді. Анасы үшін қара жұмыстар жасап, күнелтіп жатыр. Шағын кәсіп ашуда ойында бар. Бүгінгі тапқан азын-аулақ табысына анасын қуантпақ болып, тәттілерді дорбаға толтырып, үйіне асығып жүгіріп келеді. Анасы үшін баласының амандығы қандай бақыт болса, бала үшін де ана мейірімін көру соншалықты қымбат. Бақыт деген белгілі бір күнге немесе байлыққа тірелмейді. Әрбір атқан арайлы таңымыз, өтіп жатқан әрбір күніміз бақыт емес пе? Осымен біздің видеомыз аяқталды. Егер ұнаған болса, жақындарыңызбен бөлісе отырыңыздар. Назар салып тыңдағандарыңыз үшін көптен көп рахмет.